Иесіз қаңғып жүрген ит мысықтар өзекті мәселенің бірі болып отыр. 2022 жылғы 2 наурызда жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заң күшіне енді. Заңның негізгі мақсаты жануарларға деген қарым-қатынасты құқықтық реттеу, оларға адамгершілік көзқарас таныту. Сол заң бойынша жұмыс істеп отырмыз. Но бір несі бар енді. Ешқандай приютта да жоқ бізде қазір данный момент. Халық бұралқытты бізге звондайды, телефон шалады. Сондықтан енді халық қайтарым былай. Бірінші бұралқытты телефон шалмай тұрып бізге участковыйға барып өтініш жазасыздар. Ол өтінішті участковый қабылдайды да бізге жібереді, біз оларды қабылдап сосын бірақ жұмыс істейміз. Жұмыс істегенде просто біз атылавливаем. Оның көзінде жануар жан-жағына қауіп төндіретін қабаған ит болса ғана ұсталынады. Аулағаннан кейін оны егіп қайтарам қоя береміз. Больше бізде іштемейміз жоқ. 5-ші стадан егеміз. Құтырғыдан. Осы екіана қақ береміз. Асқазандарын тұрған тазартқандай. Сосын қайтарам жібереміз. Если приют болса бізде приютқа қойып шедік. Ол приют жоқ бізде әлі. Жыл басынан аулаған иттеріміз 329 аулады иттерді. 329-дың енді бір 50 шақтысын ғана шығар. Агрессивныйларын усыпляем. Остальные қайтаран жібереміз оны. Укол салып 5-ші стадасын егеміз, құтырқыға эханококогын береміз, содан кейін қайтаран жібереміз. Өйткені бізде орында жоқ оны ұстайтын. Өздеріңіз білесіздер, лесхоздың қасында не бар? Приют бар. Ол приют переполнен, былай айтқанда. Толып тұр. 97 ит тұр, оның өзі сыймайды. Қыркүйектің бірінен бастап үй жануарларына чип салу науқаны басталғаны белгілі. Ветеринарлық станция басшысының міндетін атқарушы екібастұздықтардан әлі келген адам жоқ дейді. Сонымен бірге азаматтардың кейбір санаттары өздерінің ит мысықтарына чипті тегін салдыра алады. Тегін берілетіндер бұлар многодетні, көп балалы аналар. Ұлы Отан соғысының ардагерлері. Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне. Сосын инвалид 1-2 группаға екібастұзда Гридина 43, дроп 60, городская ветеринарная станцияға келіңіздер, тіркеліңіздер. Иттер мен мысықтарыңызды. Бұл домашний иттер мен мысықтарға. Чипированияны бәрі де біз тіркеуіміз керек қой. Иісі жыға біз кіргізуіміз керек оны. Менде бір қыз бала отыр, ИСЖ-да компьютерде, таңбада. Келет, бізге келет, біз салып береміз чипін. Сосын ол тіркейді, удостоверение төлқұжатымен бірге келіп, иттің кличкасы ма, аты ма, сонымен тіркелінеді ол. Ит болсын, мысық болсын. Бұл ақылы түрде 600 теңгеден басталады. Ақылы түрде, а бесплатно тегін, ол бізде 20 чип тұр, тегін мысық пен иттерге. Пока ешкім келген жоқ, әлі ешкім келген жоқ. Үй жануарларына чип салу стерилдеуге қатысты толық мағлұматты қалалық ветеринарлық станциядан ала аласыздар.